Осымен жоспарымыз іске асты. Перизаттар сондай сенгіш келеді екен. Солай емес пе, жігіттер? Солай! Мен сияқты ой өрісі жоғар адамның деңгейіне жету қайда? Өзін ақылды деп Сиқырлы тозаң енді тек бізге тиесілі. Мұны кішкентай ханшадан тез етіп құтылайықшы. Оны теңізге лақтырайық. Я, сөйтейік, балықтарға жем болсын. Әбден мазамыздан ғой. Аяқмақтар. Ол шалады ғой. Солай екен ғой. Әйтпесе капитан болар ма Ұшып еді? кетуі мүмкін, я түсіндім. Қымбатты капитан, ал қанаттарын байлап тастасақ қайтеді. Енді бізге ештеңе бөгет бола алмайды. Біз бәрін бағындырамыз. Дұрыс айтасың. Қане, өз орындарыңа барыңдар, жатып шерлер. Қазір 5 минуттан соң ұшамыз. Ал сені қолшам ретінде ұстап жүретін болам. Қандай сымбатты жігіт. Көркіме көз тоймайды ғой, шіркін. Жоға, қымбаттым, сен ақмақ емессің. Тек маған қарағанда ақылың аздау болмаса. Қане көрейік. Ал, енді мұхитта жүзу мен көкте ұшудың арасында бір шама айырмашылықтар бар, солай емес пе? Бұл жерде көлем мен ұзақтыққан емес, биіктікті де дәл есептей білу керек. Саған тағы бір жаңалығым бар. Мен оң жақтағы екінші жұлдызға жеткен кезде, бүкіл әлем менің алдымда құрша шорғалайтын болады. Ал қарақалы көздеріне кімнің не үшін шабуыл жасағанын таразылап үлгермейтін болады. Жоқ, қымбаттым. Бұл әрекетіңнен түк шықпайды. Сиқырдың енді күші жоқ. Апангеймер! Не болды? Мына тықылдаған дыбыс әбден қитығыма тиді. Жарайд. Бар болған сағат қой. Ештеңе етпейді. Көп ұзамай аспанға ұшамыз. Сол кезде бізге сағаттың түкке керегі болмайды. Біткен жеріміз осы болады. Бұл сөзді қойыңдаршы, мына жерден шығуымыз керек. Біздің гүлперіміз бұтаққа тимегенде, біз мына торда қамалып отырмас едік. Сонда бәріне мені кінәлі деген кеп тұр ма? Басқа кім кінәлі? Дәл қасыңда үнемі бірдеңе шылдырлап тұрса жұмыс істеу мүмкін емес қой. Жоқ, мен бұдан әрі төзе алмаймын. Ау, енді тәуір болып қалды. Солай емес пе, анашым? Әлгі араны ары қарай ұшырып жібергеніңде бұнда қамалып отырмас едік. Сонда мені кінәлі дегің келіп тұр ма? Басқа кім кінәлі болушы еді? Қыздар, бос сөзді қойыңдар. Бәріне тек Зарина кінәлі. Қойшы, неге Зарина ғана кінәлі? Я, енді сонда талқылайық. Қыздар, қараңдар. Немене? Енді жетпеген сол еді. Жоқ, сені ме қолдырауын? Жолама. Жоқ, балақай, мен сенің анаң емеспін. Жоқ, Розетта, ол біздің мына тордан шығуымызға көмектессін. Дұрыс айтасың. Қане, бері келе ғой. Келе ғой, алтыным. Келе ғой, алтыным. Балақай, тыңдап ал. Сен бізді мына тордан шығаруың керек. Тек ешкім естімесін. Әне, балақай! Мұнда не шу болып жатыр? Сендер менен құтылмайсыңдар. Тоқта! Сендерді ме? Қашыңдар.